Абай атындағы жалпы орта білім беру мектебінің 8-ші сынып оқушылары. Роза Мұқанова мәңгілік бала бейне. Терең сай түн, меңіреу түн, жым-жырт қарауыл, сай ішін тыныштық басқанша. Осы тыныштықты бұзып, терең сайға тағы да бір қыз келді. Ол мәңгілік бала кейпінде қалған Лейла еді. Лейла адамдарға сенуден қалған. Оның жалғыз сырласы Жарығай. Мүсіркемесін мені. Мен кінәсіз қыз боламын. Сезімім бүтін, ақылым дұрыс. Түшлі дүниесінен безінген жұдырықта жүрегім кек-кек қасіретке толы. Жарығай, мен кіммін осы? Мәңгілік пе? Шынымен ақ, мәңгілік өспей қалған бала кейпі ме? Мен өз жасыма лайық қыз болғым келеді. Ел сезінер. Неге барлық қыздар жүрсінсе, мен сол күйі қалдым. Неге тағдыр мен олай сынады? Жарықай? Жарықай? Жарықай, сен қайда кеттің? Жарықай? Қашпа, мен қашпа. Бәрібір жау балам. Жасқандың ба сен менен? Қорқамысың? Жиіркенемісің менен? Жарайды онда. Ертең сен тереңседі күтемін. Тереңседі күтемін, Жарқай. Келесі кездескенше, сау бол. Қатираның үйі. Бұл жолы қарауылға бет алған Лейла қызға Шыңғыс тауының еңселі биік шыңы барған сайын шөгіп бара жатқандай көрінді. Өзі тұратын Қатира тәтесінің үйіне жақындай бере, тынысы тағып демі қалтырай шықты. Үй ішіндегі өзіне тосария қарайтын, ішіп жеп қадалатын көздерді көргісі келмеді. Сол сәтте тосынан шыққан дауыстан шошып кетіп баж ете түсті. Қатира екен. Қайда қаңғырып жүр ана қыстағы? Не деген әдет кешіге беру? Қайда қаңғырып жүрсің сен тағы? Жұмысты тастап, шын қуғандай кетесің. Не пәлем бар, а? Әй, енді саған жетпей жүрген мен дәулет пе? Оған да жетесің. Мен біреуде атанарсың. Мен саған қайда болдым деймін. Мал қораға қайтып, қол жетпей, у-шу болып жатқанда қайда қашып кеткенсің, а? Айт деймін енді. Адам емеспін бе? Мен тек тыныштық іздедім. Сөзін қараш, адам емеспіз бе дейді. Тыныштық деген қыз, сен өзіне қара. Жұрттың баласы өсіп жатыр. А сен сол қалпы. Адам сиқы жоқ келбетіне неге қарамайсың, а? Жаман еме. Сырғышты алды үйді тастап қой мен келгенше. Сезімсіз. Қатыгез адамның төрт-түлік қашанда сай болады ғой. Менің де жаным бар ғой. Мен де армандаймын. Неге мен осылар мені адам сиқы көрмейді? Табалайсың ғой, табалай бер табала. Мен осы қасіретті Құдайдан сұрап алғанмын ғой. Я, сеніңше сұрап алған тағдырым осы ғой. Отыңмен күліп, күлмен шығып жүрмесің бе? Не жазбем саған? Ойбай-ай, Мына қызға не болған? кескен кім? Байқос, өз жасыңды біз емес Құдай көрсін. Соның мейірімін көр, ілтипатын күт. Жылама, қызым, жылама. Бәрі де жақсы болады. Бере қоймаған сыпырғышты. Өзім ақшинап аламын. Сен жатып кемін. Лейла, кешірші мені. Саған қатты сөйлеп қойыппын. Ертең қарауылда той болады екен. Жүр сонда мына, сенге сорқын кірсе келіп қайт.
Жоқ, бармаймын. Шашып отырмын. Қой, жүр. Бармаймын. Бармасаң қой әрі. Өзім ақ барам. Күте тұрш, барам сенімен. Күте тұр. Күте тұршы. Той. Ауылда той, күлкі қуаныш. Бірақ сол қуаныштың ортасында Ләйла өзін жат сезінді. Түн жамылып келеміз, айсыз ашық аспан. Төбемізде жұлдыздар, үнсіз жымыңдасқан. Бара Сенші, менен басқасының бәрі де бақытты, бәрі де көңілді. Сол іші дүниесінде ең бастысы денсаулық екен ғой. Біреуге жазған бақыттың өзіне зар болған қандай сұрбаңдай еді. Ләйла, Ләйлек, ақ Ләйла, сенсің бе? Бармысың? Аша, сенсің бе өзі? Қандай әдемі болып өскеткенсің? Өзіңен бір партада отырған құмарлық қой, көрші ғой. Шабырдың ба? Таныдым. Неге танымам керек? Сен сондай өсіп, әдемі болып келіпсің ғой? Ләйла, сен де бақыттысың, сен де. Жүр келейсің, сені меге шақыруға келдім. күйге толы көңілдер араластық биге. Ләйла, Ләйлек, ақ Ләйла. Ауылда ешкімге қалмауға айналған ба? Қалай? Сені көріп сондай қатты қуанып кеттім. Сол сәт Ләйла өзін нағыз қыз сезінді. Қыз жүзіне қызғылт рең пайда болды. Бір түрлі қысқып ұялып тұр. Үстіне киген қып-қысқа шырт көйлегінен де Қатираның қояр да қоймай мұны бала сияқты етіп, дәл төбесіне қып-қызыл бәліс тағып бергеніне де намыстанып киіп барады. Өзіне сөйлеп тұрған жігіттің дауысы бұл жолы әсерсіз болды ма? Әлде тағы бір сүреңсіз тұрғыл тойдың шырмауына түсіп кетті ме? Әйтеуір құмардың бірде-бір сөзіне құлақ аспады. Ұйқыдан оянғанда есін жиып жан-жағына қарады. Жалғыз өзі. Құмар қайда? Қайда жібердіңдер Құмарды? Қайда дейм? Құмар, сен қайдасың? Құмар дейм. Өмірінде алғаш рет адамдармен қатарласып, арман дүниесін жалынын мықтап бір ұстағандай еді. Ол да сусып қолынан шығып кетті. Үміт тағы да үзілді. Соңғы сәт. Қайда қапырып жүр тағы? Не деген әдет? Кешкі жақын шығатын? Қайда қаңғырып жүрсің сен тағы? Мен саған қайда болдым деймін? Айтпады деймін. Сен енді ешкерді екенсің. Көз болмақ түгілі қыс болса да үйден қуып шығам. Білдің бе? Құмашы, өтінемін. Бармысың? Сен қайда жүрсің? Кел, мені түндегідей биікке көтеріп айналып билерші. Ой, мына қызға не болған? Ей, сандырақтап жатыр ғой. Барып дәрігер шақырып келейін. Сәлем, Лейла. Қалың қалай? Кел, қызуын өлшеп көрейін. Қызуы қатты көтеріліп тұр, суық тиген. Осы дәрілерді беріңіз. Тез сауып кетеді. Лейла, тез сауып кет. Сау болыңыздар. Лейла жанал,
Мына дәрілерді ішсең, тез сауығып кетерсің. Ертең ақша алып жүрерсің. Қызым, қарның ашқан болады. Тамақ ішесің бе? Әлде су алып келіп берейін? Жоқ, аша ішпеймін. Ойбай, кім болды екен мынау тағы? Әдетте есі қақпай кіре беруші еді осы жыр. Амандысыздар ма әже? Ләйләні келеді. Төрлетім. Ләйлә өзіңде ауырып жатыр екенсің, қалыңды сұрай келсін. Қарағым Ләйлә, сенің де көрген қасіретің аз емес. Ертең біздің ауданда қаралы жиын өтпек. Соған дәл өзің сияқты балаларды өткен жолы қалай жақалып кеткен. Бірақ әлі күнге дейін хабар жоқ. Енді міне, көзге көрінер алған өзің ғана қалған екенсің. Сол қаралы жиынға сен қолыңнан ұстап көтеріп шығамыз деген ой келмеді. Апат күннің белгісі ретінде, ел басына қатер тұнған күннің белгісі ретінде. Жақсылықтың емес, жамандықтың белгісі болды ма? Жүр Ләйлә, жолға жиналып. Барғым келмейді, бара алмаймын да. Мені түсініп көріңдерші өздерің. Мен ел көзіне оғаш, мүгедек болып көрінгенмен, жақсылықты ғана аңсаймын. Бармаймын мен. Жүріңіздер, мен сіздерді шығарып салайын. Қызым қазір ауырып жатыр. Сосын сіздерге хабар беремін. Қош жол менің жалғыз ғана сырласым. Түн баласы ай, жер баласы мен. Мен өзімнің жан жарамды, сырымды сүймен ғана бөлістім. Қош бол, жарқай, қош бол мен. Ләйлә да алғаш рет түн қойнына қимаған. Ұзақ кідірістен кейін екеуінің бір-біріне деген тартылы сезімі әлсірей берді. Екеуі екі тіршіліктің ешісінде елеңдеп, алшақтап қашып бара жатты. Жап-жарық ай қызбен жерді айналып алыстап барады. Жан тапсырған төсектегі қыз суретін ұзақ аймалаған. Ай биіктеп жылжып кетті. Жарық ай қызбен мәңгілікке оштасты. Адамды сырт келбетіне емес, жүрегіне қарап бағалайық.